школе номер 2 имени Абая к 30-летию независимости страны был организован конкурс чтецов «Тәуелсіздікті жырлаймын». Всего в конкурсе, призванном любить свою родину, познавать историю родной страны, приняли участие 44 ученика. В ходе мероприятия учащиеся выразительно прочитали стихи о родине и независимости. Казахстан, отаным, азат елім, мирімді қонақ жай ғажап елім, қайрат, лада, сабира, деп тұра. Егеменді тәуелсіз азат жерім, желтоқсанымыз ғарын артқа салған, ұздақтарым көздерін жасқан алған, сол жастардың жанымен келген жеріз, азаттықтың көк туын қолға алған. В исполнении участников прозвучали и стихи на тему декабрьских событий 1986 года. Ата-бабам аңсаған азаттықты қарсы алған. Жер жаханға ғаламға бостанамын деп жар салған. Құлдық сана дамықтан, құтылдық қой қамыттан. Қазақ өзін баш етіп, бар әлемге танытқан. Сәрі алдап, тақзым етпей болаламнан өтпендер. Жел тоқсанда асқақтан тітіркеніп көкпен бен. Бұл жер қалқам асқақ рух жалысы өткендер. Ертесе ен ары қызды шаштан сөйрек тепкен жер. Жатты мұнда естен танып өткізген алған мәртеп. Алам жетін қоршап тұрған жыршаларға ала көп. Жас білдіршін сезімімді жанар етіп қарады. Сол арада елес тейді сатқындықты қарады. Подобные конкурсы способствуют пробуждению чувств патриотизма у детей, ведь за подрастающим поколением – будущее нашей суверенной страны. Конечно, при оценке мы учитывали все. Не просто выразительное чтение, но и культуру на сцене, актерские данные. Также немаловажно правильно и проникновенно донести до слушателя смысл произведения. Участники подошли к конкурсу с большой ответственностью. Учли все, придали особое внимание костюму, поведению на сцене, выразительному чтению, ведь за конкурсантами внимательно следили члены жюри. По итогам конкурса победителями стали Еслямхан Акназар, Бисимбай Каусар, Пазл Нурдана и Зейнат Бильдюбаева. Ребята были награждены благодарственными письмами и небольшими призами.